Астана опера театрында қазақ, орыс және грек композиторларының шығармалары шырқалды. Камерал залда өткен кеш «Бриз Эгейского моря в казахской степи» деп аталды. Будет большим подарком для классикалық музыка сүйер қауым үшін грек композиторларының шығармаларын тыңдау үлкен сый болмақ. Бұл Қазақстанда әлі аса дамы қоймаған бағыт деп ойлаймын. Біз өзімізде енді ғана музыканы зерттеп, дамыту жолында алғашқы қадам бастадық деуге болады. Шаги в освоении этой музыки. Камерал зал төрінен Ресей үлкен театрдан келген қонақтар және Қазақ ұлттық өнер университеті мен Абай атындағы мемлекеттік академиялық опера және балет театрының әртістері көрінді. Жиналған жұрт Ресейдің танымал опера әншісі Марина Мининамен қауышып әсіресе қуанды. Ол 20 жылдан аса үлкен театрдың труппасымен бірге еңбек етіп, дүние жүзін гастрольдік сапармен аралап жүр. Өнерпаз кеште грек композиторларының шығармаларымен қатар қазақ халық әндерін де орындады. Я выбрала для своего исполнения. Мен белгілі Құсыны Қорлан шығармасын таңдадым. Ол ешқандай аудармасыз-ақ махаббат сезімінің құдіреттілігі туралы айтады. Музыканың сезімдерге толы болғаны соншалық, мен енді қазақ әндерінің қаншалықты әдемі екенін көрсету үшін барлық елдерде де орындаймын деп шештім. Сказать, вот, что казахские песни такие красивые. Сонымен қатар концертке Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері дирижер Асқар Бөрібаев пен жас скрипкашы Жандос Мұхамеди қатысты. Астанада отандық телевизияның 60 жылдығына орай көрме ашылды. Қазмедиа орталығында хабар агенттігі мен еліміздің басқа да медиа компанияларының даму жолындағы тарихынан сыр шертетін жәдігерлер қойылған. Мы встречаем 60-летие. Біз Қазақстандағы телерадио хабардың басталуына 60 жыл толғанын тойлап жатырмыз. Астананың 20 жылдығы тағы бар. Сондай ақ тұмар сыйлығын тапсыру шарасын ұйымдастырдық. Осының барлығы айтулы даталарға орайластырылған. Ал ендігі жылдар өткізілетін шаралардың барлығы осы жылы өткеннің барлығынан өзгеше болатынын айтқым келеді. Көрме телевизия саласының ардагерлерінің құрметіне ұйымдастырылды. Экспозицияға мұрағаттағы суреттер мен видео жазбалар қойылған. Оларды көрген жас ұрпақ ескі отандық телебағдарламалар туралы толығырақ мағлұмат ала алады. Сондай-ақ көрмеде хабар агенттігінің инновациялық стендтері қойылған. Заманауи технологиялар арқылы келушілер өзін тележүргізуші болып сезінді. В нашем стенде есть дата-видео. Біздің стендте дата-видео бар. Ол хромакейде видео түсіруге мүмкіндік береді. Кейін артыңыздағы экранда көрсетіліп тұратын кез келген фонды таңдай аласыз. Оған қоса біз агенттіктің 5 жылдық тарихын ұсындық. Ол ақпаратты да біздің стендтен көруге болады. Лет нашего агентства. Вот. И эту информацию можете сразу также увидеть на нашем стенде. Көрмедегі негізгі экспонат болашақ студиясы болды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жақын болашақта қазіргі технологияларды мүлдем басқа құрылғылар алмастырады. Идеяның қалай жүзеге асырылатынын Қазмедиа орталығында сәуір айының соңына дейін көруге болады. Артишок тәуелсіз театры жаңа маусымдағы алғашқы премьерасының тұсауын кесті. Нақтырақ айтқанда Дон Кихот романының түпнұсқалық интерпретациясы. Белгілі туындыны сахналаумен қатар театр труппасы жаңа сахнаға қоныс тойын тойлады. Материал очень объемный, масштабный. Материал өте күрделі, өте оқымды. Текст, кейіпкерлер барлығын тиянақты етіп дайындау үшін көп уақыт кетті. Енді сол үлкен команданың үлкен жұмысының нәтижесі көрерменге жол тартты. Результат большой работы, большой команды. Спектакльді дайындауға суретші Антон Балкунов пен «Золотая маска» 2017 сыйлығының егері режиссер Галина Пьянова атсалысты. «Дон Кихот» қойылымын сахналауға жарты жылдық дайындық жұмыстары жүргізілген. Бұл спектакль Артишок театрының тарихында қойылуына ең көп уақыт талап еткен шығарма болды. Бұл қойылым артишоққа тән емес деуге болады. Бұл спектакльді біздің театрда әдетте көріп жүрген қойылымдардан өзгеше екенін көрген көрермендерге тосын сый болады деп ойлаймын. Бұл жай ғана эксперимент, басқа жанрға, басқа бағытқа бас сұғып көру. Мигель Сервантестің 1604 жылы жазған бұл туындысы Нобель комитеті әлемдік әдебиеттегі ең үздік шығарма деп таныды. Оқиғадағы бас кейіпкер өзіндік әлемді ойлап табады, алайда оның ойындағысы шынай өмірдің қаталдығымен кезігеді. Дон Кихоттың рөлін спектакльде Артишоктың негізін қалаушылардың бірі актриса, режиссер, педагог Елена Набокова сомдады. Санчо Пансаның образында театр және кино актері Еркен Губашев өнер көрсетті.